ұқсас бір дирекцияға жауап беретін адам, ол бас продюсер. Ал мысалға, біз сияқты қарапайым продюсер, мысалға, біз жекелеген бағдарламаларға жауап береміз. Мысалға, бір ғана жобаға, мысалға, бір продюсер жауап береді. Яғни сол бағдарламаның идеясынан бастап, эфирге шыққанға дейінгі уақытты қадағалап, барлығын реттеп, ұйымдастырып, сол жердегі мысалға 20-30 адам қызмет атқарса, солардың барлығына тапсырма беріп, оларды қадағалап, олардың дұрыс әрі уақытылы жұмыс істеуін барлығын ұйымдастыратын адам ол продюсер. Продюсерлік қызмет деген өте жауапты жұмыс. Неге? Өйткені сіз тек қана шығармашылық емес, ол жерде шаруашылық, қаржылық, экономикалық барлық мәселеге жауаптысыз. Сондықтан сіз бүкіл команданың үйлестірушісі, жүрегі һәм қозаушы күшісіз. Сондықтан сіз әр адаммен дұрыс жұмыс жасауыңыз керек, және оларды қызықтыра алуыңыз керек, жақсы тақырыпты ойлай алуыңыз керек, және бұл тақырыптарды талқылап, эфирге шыққанға дейінгі мәнісіне барлығы жауаптысыз. Сен режиссердің талабын орындауың керек. Яғни сол қажет деген барлық дүниені қолынан келгенше бәрін түгел тауып беруің керексің, өйткені онсыз ол режиссер жұмыс жасай алмайды. Ол жерде сен ұйымдастырушысың. Ал егер біздің үй деген секілді ток-шоуда бұл жерде ондай дүниелер жоқ, бірақ бұл жерде сен бағыттаушысың. Өйткені студиядағы тақырыптың ауаны қалай жүреді, қандай қонақтарды шақыру керек, яғни редакторлар мен сценаристерге бағыт беріп отыруың керексің. Продюсердің жұмысы өте ауыр. Ол монтаж жөнінде редакторда болып кетеміз, кейде қонақ жөнінде редакторда боламыз. Өзіміз мысалға администраторына қызметін атқарамыз, координаторына қызметін атқарып кетеміз мысалға. Өйткені жұмыстың барлық салалары, барлық бағыт бойынша жауап беретіндіктен, әр қызметтердің жұмысын біліп, соны ары қарай жетілдіріп, ары қарай жұмыстың дұрыс жүруі үшін қадағалап қана қоймай, кейде солай араласып кететін кездеріміз де болады. Ну, первое и основное, то есть мы формируем, планируем, предполагаем, каким будет выпуск, и в соответствии с этим уже задания получают корреспонденты, которые непосредственно работают в поле, снимают сюжеты. Продюсер должен знать бюджет предстоящего проекта. Зная, что у него в бюджете заложена определенная сумма, он уже должен все посчитать в уме, сколько потребуется техники, сколько потребуется трудовых ресурсов, сколько потребуется декораций, сколько реквизита. Все это нужно вовремя составить, вовремя об этом позаботиться. Кейпкер кешігіп, басқа адамдар сол кейпкерді күтіп отырады. Мына жағдайлар болады. Ол кезде біз басқа кейпкер үшін басқа біреудің алдынан кешірім сұрап жүгіріп жүретін болады. Одан кейін барып келмей қалатын жағдайлар болады. Ол кезде біз қосымша біз кейіпкер дайындап отырамыз, а егер ондай қосымша адам жоқ болатын болса, онда тақырыпты түсіруден бас тартамыз. Главная черта продюсера, на мой взгляд, это обладание интуицией, потому что интуиция помогает в любой ситуации решить какие-то нерешаемые вопросы. Из любого события мы стараемся выжать максимум, стараемся сделать так, чтобы как можно максимально интересно донести эту информацию, максимально ее переработать и, соответственно, донести ее до зрителя. 24 сағат жұмыс істеуге дайынмын. Сол үшін үйдегілер ренжиді кейде. Сен біздің үйді ойлайсың да, сен біздің үйді ойламайсың дейді. Сонан кейін айтам, ол да менің біздің үйім, ол да менің үйім, бұл да менің үйім, мен бөліп жара алмаймын.